армысыздар көрірмен, табиғи заңдылық тұрғысынан қарағанда өзіңнің туы өскен топырағында өнген тағамды үшіп жеген пайдалы ал ит арқасы қияннан жеткізілген тағамдардың ағзаға пайдасы шамалы қазақ өзінің жерінде жайылған малдың етімен сүтінен бидайынан көгөнісімен жемісінен жасылған тағамдарды жеген соның бәрі ұлттық тағамның түрлерін құраған онда дәмді астан бөлек жергілікті жемістерден алынған тәтті шырындар болды қант дегенді қалқымыз жеген емес алғаш келген қанттың дәмін көрген қазақтар тыжырынып түкіріп тастаған жалпы халқымыздың дені сау болғаны ұлттық тағамдарға даланың таза ауасына мал соңындағы тынымсыз ембекке байланысты болса керек қазір заман басқа ұлттық тағам мәселесі шетке ысырылды жұрт алыс елдерден келген жеміс шаян креветка сияқты теңіз жәндіктеріне қытырлақ сытырлақ қалтаға салынған түсініксіз тағамдарға құмар мысалы банан апельсин мандарин деген сияқты жемістерде қандай қасиет бар дейсіз өзіміздің қауын жергілікті жидек түрлері жергілікті жемістер соның ішінде өзіміздің жүзіміміз олардан мың есе тәтті екені рас бірақ біреудің қаңсығы біреуге таңсық деген сияқты жұртымыз өзіміздікінен көрі сырттың тамағына қарай жүгірет. бойға сіңімі де дәмі де жоқ ал құрамы күмәнді тағамды удай бағасына алып жейтін болды экономикалық қатынастардың аясында ондай нәрселер келе беретіні түсінікті келген тағандар карантиндік зертханадан өтер бірақ құрамы таза өнім деп ешкім кепілдік бере алмас ал халық тұтынбай қойса ағылып келуі де тыйылатын болса керек соңғы уақытта қытай жақтан бері асып жатқан шайын мұскат деген жүзім жайлы ел ішінде сөз көбейді іші химикатқа тол екен жеген адамдар ауырып жатыр деген әңгіме де тарады сонда да сүйегі жоқ тәтті жүзім екен деп адамдар қымбатына қарамай алып жеп жүр Сүретіне қарасаңыз өзі ұсқыны да келіспей қалған жап жасыл жеміс оның алдында біздің құсайын Кәтті қорған бұқа көз, мускат қара нимранг кішміш мадлен жақұт деген сияқты жүзімдеріміздің әлгі шайын мускат жүзімінен өлсе өлігі артық әлеуметтік желілерде шайын мускат жүзімі жайлы сөз көбейіп парашатқан соң ауыл шаруашылығы министрлігі оның құрамында зиянды химикаттардың бар жоғын тексеріпті карантиндік зиян нәрселер табылған жоқ деген қорытынды берген ол жүзімдегі нитрат мөлшері әр келісінде 13,7 миллиграммды құраған көрінеді бұл осы өнім үшін рұқсат етілген көрсеткіш екен жүзімнің шайын мускат сұрыбы жапонияда жасалған екен кейін корей мен қытай елдерінде де өндіріле бастаған бізге келіп жатқаны қытайда өсірілген болса керек шайын мускат жүзімінің жарнамасы жақсы болған сияқты себебі ел ішінде хитке айналды жұрттың бәрі алып жеуге құмартты бағасы да өте қымбат осы жүзім хит болып жатқанда ә Әлі желілерде адамдар бағасы Алматыда келісі 5 мүм тенге, Астанада 11 мүм тенге, Қарағандыда 15 мүм тенгеге шыққан жазды. Кей өлдер Астанада 7 мүмден, Алматының кей жерінде 4 мүмден, кей жерінде 7 мүмден тұрғанында көртті қалай болғанда да ауыл шаруашылығы министрлігі ойланбай алып жей беріңіздер дегенге келтіріп отыр дегенмен шетелге нарық керек ал бізге деніміздің саулығы мен басымыздың амандығы керек қайдағы бір тағамның осыншалықты хит болатыны қызық жақында ғана дубай шоколады деген бірдеңе шығып еді маклюбе макарон деген нәрселерде тренд қайналған. қоғамға еш пайдасы жоқ трендтер тек ақшамызды сыпырып алып кететін уақытша нәрселер Шайын мускат жүзімі де сондай хит болып отыр өмірі жүзім көрмеген адам сияқтымыз шетелдің өнімдерін алуға құмарлық басым сұйық шоколадқа бір малып алған құлпынайға есі кеткендер соның бір уысын мыңдаған теңгеге алып жатты адамдар дубай шоколады дегеннің халақандай бір плитасын 25-30 мың теңгеге алды Шайын мускат бастапқыда аса қымбат емеседі. еді үш төрт мың теңгеден аспайтын ал жарнамасын қатырып маркетинг жасап танымал адамдардың ауыздарымен мақтатып қойған соң жұрт шайын мускат қайдасың деп көшеге шықты сөйтіп бағасы бірден 5-6 есеге дейін шарықтап шыға келді ал жеп көргендер оның дәмінің алып бара жатқан түгі жоқ екен су татыған бірдеңе екен жазып жатты білетіндер осы жүзімнің жапонияда немесе оңтүстік кореяда өндіріл шынында өте тәтті жағымды деп жазыпты ал қазір қытайдан келіп жатқанына күдікпен қараушылар көп шыны керек қоғамымызда не болса соған ұрынып өзге елдің түкке татымас нәрселеріне қыруар ақша шашу көбейген болар яғни өзгеге жем болып жүрміз жүзім деген өзімізді де көп емес шетелдің шоколадының өзіміздікінен қай жері артық құрметті көрірмен, ютуб арнамызға жазылып осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар